Екібастұз тұрғындары үшін қаңтар айындағы жылу ақысы қайта есептеледі. Қаланы жылумен қамту бойынша жедел штаб отырысын өткізген облыс әкімі Екібастұз жылу энергия жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне осындай тапсырма берді. Себебі қаңтар басталғалы тұрғындар тарапынан шағым түсіп жатыр. Үйлері суық, станция жабдықтар мен жылу желілеріндегі ақауды жөндеу үшін үйлерді әлсін-әлсін жылудан ажыратуға мәжбүр. Естеріңізге сала кетейін, өткен жылдың 27-ші қарашасында шаһардың жылу желілерінде бірнеше жерден ақау шығып, ондаған үй жылусы қалды. Құбыр жарылған кезде 100-ден пәтер бүлінді. Қазір 152-сі жөнделді, 100-ге жуық баспананы қайта қалпына келтіріп жатыр. Ал көктем шығысымен Екібастұз жылу энергия орталығындағы 8 қазандық қайта жаңғыртылмақ. Мы от населения получаем шквал критики ежедневно. Бізге тұрғындар жиі шағымданады. Сіздер ойластырған қайта есептеу жүйесі халықтың да біздің де көңілімізден шықпайды. Сондықтан қайта қарастыру қажет. Есеп қисап жасамас бұрын алдымен тұрғындарға қандай параметрлер бойынша жылу берілгенін анықтау қажет.